Армыстар қадырменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасында әдеттегідей кешкі жаңалықтар. Жаңалықты бүгіндер Айерша Жаскелеңұлы. Және Нұргүлжан келді қызы. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Еліміздің депутаттары кедейшілікпен күресетін жаңа жол ойлап табуы қажет пе? Жалпы елдегі кедейшілікпен қалай күресеміз? Ел ішіне іріткі салушылар мақсаттарын жүзеге асыру үшін өрімдей жалынды жастарды пайдалануға әуес. Істің алдын алу мүмкіндігі қарастырылған ба? Алдымен жиырда жаңалықтары. Парламент мәжілісі ең төменгі әлеуметтік стандарттар мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы бірінші оқылымда мақұлдады. Бұл бір топ мәжіліс депутаттарымен ұсынылып отырған әзірленген жоба. Осылайша Қазақстан әлеуметтік стандарттардың көмегімен кедейшілікпен күреспек, қалай күреспек дейсіз ғой. Мәжілісмендер ұсынып енгізіп отырған бар өзгеріс заңнан кедейшілік шегі деген түсінікті алып тастады. Яғни теориялық тұрғыдан бізде кедейшілік жоқ. Ол дегеніміз кедейлер болмау керек. Бұл тек теория, ал практикалық тұрғыда кедейшілікпен қалай күресеміз. Депутаттар осының аражігін ажыратып көруге тырысты. Толығырақ тілші репортажынан. Ең төменгі күнкөріс деңгейі біздің елде 20 мың теңгеге сәл жетпейді. Депутаттар кедейшілікпен күресуді әлеуметтік стандарттың көмегімен қолға алмақ. Бұл орайда ең төменгі әлеуметтік стандарттар мәселесі бойынша өзгерістер енгізіп, депутаттар өздері ұсынған жобаны мақұлдады. Кедейшілік деген ұғымды жою үшін бұл заңнамадан кедейшілік шегі деген түсінік алынып тасталып отыр. Кейбір депутаттардың өздері бұл қалай болды деп таңданысты. Одновременно получается, что ставится на утрату действующий на сегодня закон. Бұғалай олды. Біз бар жолы кедейшілік шегі деген ұғымды алып тастап, өзі аз нәрсені кемітіп тастап отырған жоқпыз ба? Ең төменгі күнкөріс деңгейі өмірін деңгейін бағалау кедейшілік шегін анықтау үшін ғана емес, ең төменгі еңбекақыны, зейнетақыны, жәрдемақыны белгілеу үшін де қолданылады. Депутаттарға мұндай өзгеріс енгізуге не себеп болды екен? Да, но закон 99-го года. 1990 жылы қабылданған заң бүгінде ескірді. Бірақ біз осы өзгерісті енгізгенімен әкімшілік қылмыстық кодекстерге өзгеріс енгізген жоқпыз. Негерек өздері ұсынған жобаға өздері сұрақ қойып әлек болған мәжілісмендер кедейшілікпен күресті тек теориялық тұрғыдан ғана шешіп отыр. Заңнан бір сөз алынып тасталса проблема шешіле ме? Бұл сұрақ ашық түрінде қалды. Ал үйі жоқ, күйі жоқтар пәтер ақысын қалай төлейді, күнделікті күнкөріс тіршілігіне қажетін қалай өтейді? Айта кету керек, Қазақстанда ең төменгі күнкөріс деңгейін төменгі тұтыну себетін көтеруді 2017 жылға асырып қойған тағы бар. Әсел Мәбілдинова, Ғайзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Еліміздің мәдениет министрлігіне қарасты Дін істері комитеті ислам мемлекеті лаңкестік ұйымның құрамына еніп кеткен қазақтың жихадшы балалары туралы толық мәлімет бере алмады. Дін істері комитетінің құзырына қанша қазақстандықтың шетел асып, лаңкестік әрекетке қатысып жатқан анықтау емес, ел ішінде терроризм мен экстремизмге бағытталған ұйымдарды анықтау ғана кіреді екен. Бұл жайында мәдениет және спорт вице-министрі Марат Әзілханов журналистермен өткен брифингте айтты. Өткен аптада ғана бас прокуратура ғаламторда пайда болған қазақ балаларының жихадқа шығарған бейнеролигіне қатысты ақпарат бергенді. Прокуратура нақты қанша бала лаңкестік ұйымда жүрген айтпаса да, олардың кім екенін аты жөнін білеміз, әзірге жарияламаймыз дегенді. Құзырлы орган лаңкестік әрекеттегі сайттардың жабатында айтқан еді. Бұл орайда Дін істері комитеті діни бағыттағы сайттарға шектеу қоюды ұсынып отыр. Комитет интернет кеңістікке бақылау жүргізу барысында ағымдағы жылы 8000-нан астам сайтқа талдау жасап, тиісті органдарға 244 сайтқа шектеу қою жөнінде ұсыныс жасаған. Саралау кезінде 100-ден астам бейнематериалды Қазақстанда таратуға тыйым салынған-ды. Лаңкестердің өздері интернет арқылы таратқан деректерге сүйенсек, бүгінгі күні Сириядағы соғыста 250-ден астам Қазақстан азаматы бар. Аларнайы қызметтің мәліметінде 300-ден жоғары деп көрсетіледі. Олардың 8-і сол жақта қайтыс болған, 7-і елге кері қайтқан. Сот арқылы жауапкершілікке тартылғандары 3 адам. Лаңкестік әрекетке қанша бала тартылып отырғаны жайында Дін комитеті мәлімет бере алмады. Сирияға қатысты мәліметтерді айтатын болсақ, әлбетте біз өзіміз ондай мәліметті жүргізе алмаймыз. Қанша адам сонда кетті, оның ішінде қанша бала бар дегенде, өздеріңіз білесіздер, жуырда сонда 300 адам бар екендігі, оның ішінде бала, әйелдер бар екені белгілі болды. Ол енді біз ондай статистикада жүргізе алмаймыз. Оның ішінде де жаңа Түркияға қатысты, сонда Сирияда қаншасы қайтыс болды дегенде, бұл енді құқық қорғау органдарының бізге қатысты мәселе осы сұрақтардың осындай проблеманың алдын алу. Сол жаққа барамау дегендердің ойында жүргендермен жұмыс істеу. Ондай 16 топтар бізде бар. Біраз өңірлерде олар арнайы жұмыс атқарып жатыр десем болады.
Өңір жаңалықтары. Биыл Батыс Қазақстан облысы шағын және орта бизнесті қолдаудан еліміз бойынша көш бастап тұр. Аймақтық үйлестіру кеңесінің отырысында сөз алған өңір басшысы орынбасары Марат Кәрімов осылай деп мәлімдеді. Оның айтуынша қазір бұл бағыттағы нысандар саны 120-ға дейін жетіп отыр. Айта кетейік, аталмыш кеңесте жаңа 8 жоба қаралып, бұрын қаржылай демеуге ие болған кәсіпкерлердің несиені қайтару мерзімдері ұзартылды. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасының арқасында облыстың экономикасы алға ілгерілеп, жаңа кәсіп орындар пайда болды. Осылайша бұл жалпы сомасы 8,6 миллиард теңгеге әлеуметтік маңызды деп танылған жобалар қаржыландырылып, 550 жаңа жұмыс орны құрылды. На сегодняшний день по программе дорожная карта бизнеса нами. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша біздің аймақта 390 жоба қолдау алды. Бұл бағытта біздің облысымыз Қазақстан бойынша рекорд орнатып отыр. Қазірге дейін 117 нысанға қолдау білдірілсе, оған бүгін тағы 8 жоба қосылмақ. Мемлекеттен шағын және орта бизнесті қолдауға бөлініп отырған қаражатты үлестіруге бағытталған 2014 жылдың соңғы отырысында көлік жөндеу және бұрғылау, минералды су өндірісі, мал шаруашылығы салаларына бағытталған 8 жоба қаралды. Бұдан бөлек осыған дейін бағдарлама бойынша несие алған кәсіпкерлерге жеңілдік жасалды. Мы ежегодно увеличиваем количество рабочих мест. Біз жұмыс орындарын үнемі көбейтіп жатырмыз. 2013 жылы барлығы бізде 24 адам жұмыс жасаса, қазір олардың саны әлдеқайда ұлғайған. Қаржылық қиындықтарға қарамастан дамудан берілетін қолдау мен қызметтерімізді одан әрі кеңейтіп, ойын-сауық кешендерін дамытқымыз келеді. Бұл орайда бізге осындай жеңілдіктер жасап отырғандығы қуантарлық жайт. Комиссия мүшелерінен несиенің қайтару мерзімін ұзартуды сұрап келгендердің бірі 9 ауданнан облыс орталығына жолаушы тасымалдап отырған кәсіпкер. Болашақта олар заманауи био әжетханасы бар автобустар сатып алуды жоспарлап отырғандарын айтады. Күнде жүрді автобус, халық сенімді күнде жүретіндігіне. Халыққа өте ыңғайлы, регламентте ыңғайлы. Регламенті таңертең 6-та шығады, сағат 9-да қалада. Кейін қарай 4-те кетеді, келген кісілер 8 сағатта базары бар, басқасы бар, бар шаруасын бітіріп, 4-те кетіп сағат 7-8 дүйінде. Алды уақытта біз де тендерлерге қатысамыз, паркті жаңалағымыз келеді. Заман талабына сай әдеде комфортальный, междугородный автобустар алу ойымызда. Бұдан бөлек осы отырыста дүкен, шаштараз жабдықтары мен жылжымайтын мүлік сатып алу мақсатындағы жобаларға да қолдау көрсетілді. Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Александр Гравреев, ТДК 42 телеарнасы. Ел ішінде іріткі салушылар мақсаттарын жүзеге асыру үшін өрімдей жалынды жастарды пайдалануға әуес. Себебі бұл бүтін елді әлсірете алатын мықты күш. Осында теріс пиғылдардың жолын кесуге мемлекеттік қызметкерлердің атқаратын рөлі зор. Сондықтан олар кез келген уақытта теріс діни ағымдарға қарсы тұрудың әдіс тәсілдерін мықтап меңгергені дұрыс. Осы және өзге де мәселелер бүгін өткізілген арнайы семинарда айтылды. Тілшіміз толықтырады. Діни экстремизм, лаңкестік әрекеттері бұл билікті зорлау жолымен басып алуға және оны ұстауға бағытталған іс-әрекеттер. Сонымен қатар мемлекеттің конституциялық құрамын түрлі әдістерімен ауыстыруды көздегендердің арам пиғылы. Қоғамда мемлекеттік қызметкерлердің атқаратын рөлі зор болғандықтан, бұл бағытта олардың өзі теріс діни ұйымдардың әрекетіне қарсы тұра алатындай мықты болуы қажет. Бүгінгі шара осы мақсатта оздырылды. Не себепті мемлекеттік қызметкерлерге өткізіп жатыр десек, себебі мемлекеттік қызметкерлер олар мемлекеттік саясаттың жүргізушілері, жергілікті атқарушы органдардағы. Сондықтан олар барлық мемлекет тарапынан қандай жұмыстар атқарылып жатыр, сол туралы хабардар болу керек. Және соңғы біздің ерекше әлемде болып жатқан осы саладағы, жалпы халықаралық деңгейде болып жатқан осы бағыттағы жалпы діни ағымдардың саласындағы діни сауаттылықты, ең бастысы бізге сауаттылықты, жалпылама сауаттылықты біз мемлекет қызметкерлері арасында жүргізуіміз қажет. Теріс діни ағымдардың жетегіне кететіндердің көбі өрімдей жастар екендігі белгілі. Бұған басты себеп әлі қалыптасып үлгермеген жас сананы ұлғаудың оңайлығында болса керек. Сондай ақ бұның астарында жалынды жастардың күшін мемлекетке қарсы пайдалану жөніндегі қойтырқы саясатта жатса керек. Жастарға үйірілетін себебі қазіргі жастар, біз кешегі кеңестік идеологияны өттік. Қаншама қазақ тарихындағы дәстүрмен менталитет, мәдениеттің барлығы кеңес үкіметінің қолдан шаршылды. Яғни жаңа мемлекет, жас мемлекет болғаннан кейін сол буындағы тәрбиеленген жастар өз мәдениеті мен руханиятын қайтару жолында қазір күресу деп есептейміз. Сол жолға кезде бұл кейбір жастарды айтар едім, адасып теріс ағым жолына түскен азаматтардың барлығын кінәлауға болмас.
Аймақтағы діни ахуалды бір қалыпты ұстап, экстремизмнің алдын алу бағытындағы шаралар алдағы уақытта да жүйелі түрде жалғасын табады, дейді мамандар. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Жаңалықтарым жалғастырамыз, екінші бөлімді көретіндеріңіз. Кісі ақысын теріге бейтіріп беріндер деген сүннетті де ескермейтіндер болғаны ма? Жал ақысын ала алмай жүрген зіңгітті жігіттер көмек сұрап арнаға хабарласты. Дарынды білімді балалар елбасының құттықтауын қабылдап түрлі сыйлықтарға ие болды. Сити Центр сауда орталығында балалар жаңа жылдық шыршаның көркін қыздырды. Жалақының жанайқайы, маңдай тер табанақы еңбек ақысын ала алмай жүрген құрылысшы жұмысшыларын біздің телеарнамызға телефон шалып, шағым айтуы көзі қарақты телекөрермендерімізге таныс болар. Кейінгі күндері үзілмейтін үрдіске айналды. Бүгінгі шағымды шаһарымыздың орталығындағы Әлем Плаза сауда орталығын жөндеп жатқан жұмысшылар айтқан. Арызданушылардың айтуынша, жұмысшылардың тиесілі еңбек ақысын алмағандарына 2 апта болған. 2 апта бойы еңбеккерлер тек басшылықтың бүгін ертең береміз деген құрақ уәделеріне ғана алдаған. Толығырақ материалында. Екі аптадан бері еңбек ақыларын алмаған, маңдай тер табан ақыларын даулаған сауда үйін салушы қатардағы жұмысшылар мен құрылысшылардың қарасы шамамен 40 шақты адам. Шағымданушылардың мәлімдеуінше, еңбеккерлер жұмыс ережесінде тапсырылған жұмысты 10 күн ішінде аяқтап үлгерсе, тиесілі жалақыларын да алатын еді. Айткенмен осы жолы 2 апта өткен әлі түсетін жалақы жоқ. Ала алмай жатырмыз осы. Қайта-қайта келеміз, қайта-қайта ала алмаймыз. Соңы жүрміз, ала алмай ақшамызды. 20 күн болды істегенімізге осында. Біздер келгенде осында, короче, айтты, 10 күн сайын ақша деді. 10 күн сайын ақша, наряд чабылат ақша деді. 10 күн істеп сат, істейтін жұмысымызды. Енді ақша күтіп, 20 күн болды күтіргенімізге. Олардың беретінде, каждый бригадыға 400 мыңнан, 300 мыңнан, 500 мыңнан сондай ақша бере жағылады. Дауға қалған сауда үйінің әкімгермен әңгімелеспекке тырысқанымызбен орнында отырған басшы жоқ, жұмыста жүрген. Есесіне бір құрылыс бастығының басшысымен телефон арқылы тілдесудің сәті түсті. Оның өзі қарауындағы қызметкерлерге жалақыны қалтасынан төйлегенін айтып тілге тартты. Иә, бірінші аптада жалақыдан кідірістің болғаны рас. Біраз жұмысшылар менен келіп аванс сұрады. Әрине түсінем, бәрінде отбасы балашаға бар, оларды асырау керек. Мен танысыма хабарласып, 150 мың теңге қарызға алып, амалсыз оны авансқа бердім. Сондықтан жұмысшылар түгелі сауда үйінің басшылығы менің өзіме де қарыз. Жұмысшыларға бұлайша ұрыс шығармай, құқық қорғаушыларға шағымдануларына да болар еді. Бірақ айтуларынша қолдарында еңбек келісім шарты да жоқ. Ал заңгерлердің айтуынша, егер еңбек шарты болмаса, ол да зор әлек. Могут они обратиться в суд, чтобы взыскать эти деньги. Олардың осы өтеген жұмыстары үшін жалақыларын даулап сотқа шағымдануына болады. Сот олардың істерін тергеп, қызметтерін бағалайды. Сосын шешім шығарады. Я, күнде ертеңмен еңбеккерлер еңбек ақысын алмай, қашанға дейін алданбақ. Егер басшылық берген уәделер бойынша 25-90-ға дейін жалақыларын бермесе, жұмысшылар заңды орындарға шағымданбақ. Жандос Хамза, Нұрлан Кунаш, Бұрыстам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Ақтөбеде ресейден көлік алып келгендер жол полициясы басқармасында апталап кезекке тұруға мәжбүр. Өйткені шеттен жеткізілген көліктердің құжаттарын рәсімдеу баяу жүріп жатыр. Есесіне шаһарда қымбат көліктер қаптап кеткен. Арзан машина алуға ресейге барғандардың да машақаты аз емес. Ал жергілікті автосалондардың ісі де тығырыққа тірелген. Ресей мен Қазақстан арасындағы автосауданың қызығы мен қиындығы жөнінде келесі бейнематериалда. Мынау тізіліп тұрған сары нөмірлі көліктер Ресейден әкелінген машиналар. Алдымен жол полициясы басқармасының мамандары көліктерді өз көздерімен көреді. Содан кейін тіркеу жұмыстары басталады. Шеттен әкелінген көліктердің құжаттарын рәсімдеуге ғана бір аптадай уақыт кетеді екен. Өйткені Ресейдегі жағдайды пайдаланып, сол жақтан арзан көлік сатып алғандар көп. Адам көп, документ дайындау қиын, сандалып жүресің. Енді түсінікті айтпайды бірден. Сразу айтса, біз бірден аламыз. Қайта-қайта жүрсің, адамды көп жүргізіп отыр. Бір документке көп жүресің. Ал Ақтөбе облысы мен Ресейдің Орынбор аймағын жалғайтын Жайсан шекара бекетінде де кептеліс әлі азаймаған. Көрші елде көлік саудасы қызып тұр. Бірақ арзан көлік алып өтпек болғандар шекараға келгенде қиындықтарға тап болады. Күні бойы кептелісте тұрып қалған жүргізушілер де бар. Мұнда үлкен кептеліс. 4-5 шақырымға дейін көліктер кезекте тұр. Бұл кімнің кінәсі екенін білмеймін. Тиісті салықты төлеп жатырмыз. Жолаушыларға да жағдай жасау керек қой.
Ал мына жүргізуші Камри 50 маркалы жапон көлігін Ресейден арзанға әкеліпті. 18% Ресейге, 12% Ақтөбеге салық төлегенмен бәрбір машина бағасы оған тиімді болып тұр. Қазір ол өзгелер сияқты жол полициясы басқармасында кезекке тұрып көлігінің құжаттарын рәсімдеп жатыр. Май көлік 25, май көлік мысалға 45 тұрады. Бір машинадан 6-7 мың разницы болады доллармен. Сондай. Сондай разница мен шығып тұр. Ресей рублінің 40%-ға дейін құлдырап кеткен әрине ақтөбеліктер үшін тиімді болып тұр. Екі ел арасында көлік саудасы қызған. Ал ақтөбедегі автосалондардағы көлік сатылымы 50%-ға дейін төмендеген. Ақтөбе облысына қазан айынан бері 786 көлік Ресейден әкелініпті. Автокөлік саудасы 10 есеге дейін артқан. Мұнан 1,5 айдың ішінде ғана қазынаға 88 миллион теңге қаражат түскен. Ал Ресейден ағылып келіп жатқан арзан көліктерді рәсімдеуде тиісті мекемелерге салмақ түсіріп тұр. Ресей Федерациясынан әкелінген көліктерді 1-2 апта ішінде едәуір көбейіп кетті. Сондықтан полиция қызметкерлері өздерінің жұмыс кестелерін қайта қарауларына тура келді. Осыған орай әкімшілік полиция басқармасының қызметкерлері жұмысты күшейтті. Қызметкерлер күніне 8 сағат жұмыс жасайтын болса, қазіргі уақытта түскі үзіліссіз 10-12 сағат жұмыс жасап жатыр. Ақтөбеде Ресей рубліне деген сұраныс артқан. Ресейде тауардың арзандауы қазақстандықтар үшін тиімді болып тұрғанымен айналымдағы ақша шеттен тауар алуға мейлінше көп жұмсалып жатыр. Бұл шығынның отандық экономикаға да кері әсері болар анық. Раушан Сисенбаева, Султан Сағанбаев, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Деркөлдегі Орал дене шынықтыру және сауықтыру кешені бүгін салтанатты түрде ашылды. Қала тұрғындарын көптен күткен спорттық нысаны енді ел керегіне жұмыс жасайтын болады. Негізінен бұл нысанның жобасы 2010 жылы құрылып, құрылыс жұмыстары 3 жыл бұрын басталған болатын. Кешенді толықтай тәмамдауға жалпы құны 308 миллион теңге жұмсалған көрінеді. Толығырақ тілші бейнематериалында. Деркөл шағын аудандағы кешеннің құрылысы осыдан 2011 жылы басталған болатын. Алайда тек жергілікті бюджеттен бөліні отырған қаржы тапшылығынан жоспарланған жұмыс 2 жылға тоқтап қалды. Алғашында, яғни 2013 жылы бірінші және екінші кезеңді құрылыс жұмыстарына облыс бюджетінен 55 миллион теңге қаражат бөлінгенді. Бүгінде міне оның салтанатты ашылу рәсімі оздырылды. Облыс бюджеттен тиісті қаражат бөлініп, үстіміздегі жыл мұны пайдалануға біз беріп тұрмыз. Спорт кешені өте үлкен жағдай туғызады. Спорттың айналысына 7 түрлі спорт болады бұл жерде. Елбасының мемлекетіміздің бұқаралық спортты дамытуға бағытталған жұмыстың нәтижесі деп білеміз. Сондықтан біздің жастарды, қала тұрғындарын спортпен айналысуға біз шақырамыз. Аталмыш дене шынықтыру сауықтыру кешені әмбебап спорт залы мен жуыну орындары, сондай-ақ былғары қолғап, шахмат, дойбы залдарымен де қамтамасыз етілген. Сондай-ақ кез келген қала тұрғыны баскетбол, мини-футбол және волейбол сынды спорт түрлерімен емін-еркін айналысуға мүмкіндік туды. Біздің сауықтыру кешенінде спорттың көптеген түрімен айналысуға болады. Соның ішінде бокс немесе күрес секциялары, үстелдік теннис, жаттығу залдары, шипинг, тағы да басқалары бар. Кішкентай бүлдіршіндерге кіру тегін болса, үлкендерге ақылы. Барлық құралдар мен бөлмелер заманауи талаптарға сай жасақталған. Сондай-ақ шара барысында қалалық әкімдік пен дене шынықтыру сауықтыру кешенінің қызметкерлерінен құралған командалар арасында алғашқы волейболдан жарыс ұйымдастырылып, қала әкімі Алтай Көлгіновтің өзі ойын алаңына шығып тартысты ойын болды. Саид Пасар, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін облысты Қазақ драма театрында президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың республикамыздың барлық балаларын арнаған «Біз мәңгілік ел боламыз» атты жаңашылдық шыршасы оздырылды. Шара барысында елбасының жедел хатымен өз құттықтауымен жеткізген облыс басшысы Нұрлан Асқарұлы балалармен бірге салтанатты шара қонағы болды. Мерекелік кешті арнайы тамашалаған тілші бейнематериалында толығырақ. Өнер ордасы Қазақ драма театрының фойесінде өткізілген жаңашылдық шырша мерекесіне өлкеміздегі барлық мектептерінен іріктелген дарынды оқушылар бас қосқан болатын. Бәріне танымал ертегі кейіпкерлері Есет пен Тасболат және Томпақ есімді космостық сиқыршы балалардың көңілін көтеріп өткен ғасырға саяхат жасады. Қойылым барысында Алпамыс Батыр мен Алтын ханшайымды шынайы көрген бүлдіршіндер расымен де кештен үлкен әсер алды. Мен президент шыршасында осы бірлеткерлік тұрмын. Маған жаңа жыл ұнады.
Республикалық жаңашыл шыршасы барысында барлық балаларды арнайы LED-экраннан Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев құттықтап, әрмен қарай тамаша думанның құрметті қонағы Нұрлан Ноғаев өз жылы лебізімен жалғастырды. Кейін елбасының атынан оқушыларға түрлі сыйлықтар табысталды. Зерелі зерек білімінде білікті болыңдар. Бұған елімізде барлық мүмкіндік. Жасампаз істердің барлығы сендердің жарқын болашақтары үшін жасалды. Осы жерде облысымыздағы барлық мектептердің ең үздік оқушылары, ең үздік спортшылары мәдениетте, өнерде өзін көрсете білген балалар жиналып отыр. Әрқашан осындай биіктікте жүре беріңіздер. Мерекелік шара барысында түрлі әсем әндермен өрнектелген би түрлері құрметті қонақтар назарына ұсынылып, жаңа жыл одан әрі жайнай түскені рас. Соның ішінде кішкентай бүлдіршіндерден құралған Art Dance би студиясының өнерпаздары Доқошеметке ерекше ие болды. Жаңа жылда шырша мерекесіне түрлі санатта 180 оқушы қатысуда. Бұл балалар 9 бен 13 жас аралығындағы қалалық және аудандық жердің балалары болып келеді. Жаңа жылдық шыршаға қатысушы оқушыларға осы салтанатты мерекеге қосымша бағдарламасына Фанки Таун орталығына аттракциондарға бару, 3D форматында мультфильм қарау және мұздайдында конькимен сырғанау. Жаңа жылды қуанышқа жан жақтан жиналған еліміздің болашақ жас өрендері мерекелік кештен ұмытылмас әсер алып, өз ризашылықтарын білдіріп жатты. Саид Басар, Алтынбек Майкенов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында балалар үшін ең көңілді жаңа жыл мерекесі жалғасын тауып жатыр. Бүгін тағы бір әсем шыршы сети орталығында сауда үйінде жалғасып, серік өндірістік жабдықтау кәсіпорны қызметкерлерінің балалары осы мерекеден табылды. Айта кетейік, бұл шыршаның жылдағыдан ерекшелігі ол жаңадан ашылған Фанки Таун балалар алаңы орналасқан қабатта ұйымдастырылды. Толығырақ тілшіміз тарқатып береді. Жақында ғана ашылған Фанки Таун балалар ойын кешені, бүлдіршіндердің ең сүйікті мекені. Ертегі әлемінде болған бұл алаңда шырша жырының шырқалуы бөбектердің қуанышын үстей түскен. Серік өндірістік жабдықтау кәсіпорны қызметкерлері балаларына арналған шараның осында ұйымдастырылуы көңіл көтеріп, би билеп қана қоймай, артынан түрлі аттракциондарда ойнауға мүмкіндік туғызды. Алуан түрлі костюм киген шыршаға қатысушылар аяз атаға тақпақтарын айтып, сыйлықтарға ие болды. Қараңдарсы далаға, дала аппақ, ақ сақар. Таумен үйлер қалада замылыпты ақ сақыр. Аяз ата қалдайсын, кейіндегі залдайсын, өтірік сақалтағы алып, балаларды алдайсын. Шырша кешінде мультфильм кейіпкерлері шараның көркін қыздыра түсті. Олар қол ұстасып, түрлі ойыншықтармен безендірілген шараны балалармен бірге айналып ән шырқады. Бүгінгі сити центр ойын сауық кешінде осындай керемет елкі болып жатыр. Ұйымдастырушыларға рахмет. Көңіл күйіміз жақсы, бәрі күшті, баламыз қуанышты. Жаңа жылдық мереке балаларға ғана емес, серік өндірістік жабдықтау кәсіпорны қызметкерлеріне де ерекше әсер сыйлады. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Гравриев, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті көрермендер, арна тілшілерін дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Қадірмен дағай, айтарыңмен салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Келесі кездескенше сау, аман болайық. Жүргізушілерге киім ұсынған сити центр сауда ойын орталығы, купе және промот бутиктері.